Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Бағлан Ильяс. Мен бүгін Free Fire'дан видео түсірейін деп отырмын. 3 раунд ойнаймын. Бірінші классический, екінші битва отрядов, үшіншісі игра на рейтинг. Бұл видео бірінші рет каналымда болайын деп тұр. Ал біз тәтем екеуміз ойнаймыз қазір. Не, дуоға қояйын ба, отрядқа қояйын ба? Дуа қой. Менің немді көріп алыңыздар қазір. Немді көріп алыңыздар. Атымды. Сосын мен шақыратын болсаңыздар, менің осы атымды жазып шақырасыздар. Или сан, или болмай жатса сан жазасыздар. Ал біз кеттік. Болды ма? Ей, бош. Болды. Ей, бассай готовты. Болды, кеттік. Болмай. Вот емес. Вот емес. Қой, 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 видео түсіріп отырмын, қой. Бірінші орында кім? Бірінші орында. Ойбай. Бірінші орында біреу. Менде 101 ақ медаль. Қарасаңыздар. Менде 101 ақ медаль. Менде 86 медаль. Мен өзім әрең дегенде бүгін 101-ге жеттім. Мынаны қараңыздар, мынаны. Көрдіңіздер ма? Мынаның үстінде жүріп тұр ғой мынау. Йо, енді алып отыр ғой менікі М40-ты. Ойласаңыздар, менікі жай кіреді, соны түсіндірдіңіздер ма? Әйтпесе менікі тез кірмейді. Тәтенікі тез кіреді. Ал біз видеомызға кеттік. Ал біз видеомызды бастап кеттік міне. Кірдік мына жерге. Тәте, қақа түсеміз енді. Сен бастайсың. Мына жерде Бимасеки жоқ қой. Білмеймін, Бимасакидан өтіп кеттік қой. Милға, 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 Милға. Давай, давай, Мил. Мил. Я, Мил ана жақта ғой. Мил мына жақта. Жақынбыз ғой, бірақ ана жаққа көп адам түсіп отыр. Ей, осы жерге түсе берейікші. Е, осы жерге түсеміз. Мә, қақа түскенімізді қойран ба? Биік жаққа. Е, е, Мен өзім босап кеттім. Короче. Мен де өзім босап кеттім. Енді сен басқармайсың ба? Өзің басап кетпейсің ба? Мына үйге кірем. О, Кірмей. неғып көрмеймін, кіруім керек қой менде. Менде дым жоқ, пистик қана бар. Бағана бір пистикпен жатқызып тастадым ғой. Білесің бе, мен бір пистикпен адам өлтіріп тастағанымды. Мен де өлтіріп тастадым. 5 адам өлтіріп тастағанмын, білесің бе? 5 адам ба, Қандай не сен? 5 адам. О, сумка. Екінші Е, адам. маған да берсеңдерші бірдеңе. Саған дым жоқ, болды ма? Маған дым жоқ. Шынымен де маған дым жоқ. Жыла, жыла. Жыламаймын. Жылайсың. Жыламаймын. Жылайсың. Жыламаймын. Мә, Мен қаша сонша беріп жылайтын жылай оқымын не? Ей, менде дым жоқ әлі. Пистикпен автомат қана бар. Скарма. Ей, жанымызда адам жүр. Скармен атып тастайын. Скар бар ма, не? Иә. Блин. Менде скардың оғы бар. Биш. Бермеймін. Менде не бар? Не бар? Тағы мынау не аты? Фамас. Фамас бар. Маған бересің ба, не? О, менде петух бар. Өзіме керек ол. О, енді менде АК бар. Мә, АК. Екі адам шайқасып жатса, Давай, біреуімен кет. шайқасамыз. Е, біреуімен шайқасамыз. Енді аналардың тоқтағанын күтейік те. Енді жақта сумка бар. Көріп отырайық та кино сияқты. Хе. Алдым мен оны. Ей, тұра тұр. Ёшки, палка, ана жақта жүр. Скар. Менде АК. Ей, жай жүр, ей, жай жүр. Көмек керек болып қалса, көмектеспеймін саған. Бұл бәрібір, бірақ ой, классика дегенім дұрыс айта алмаймын просто мен. Мына үйдің іш жағында ау. Міне. Жатты. Өлді. Қаш, атып жатыр біреу, ешек. Ай, міне тұр ғой. Ешек. Ебай. Ой. Жабылып жатыр. Айбай, айбай. Жабылып жатыр. Қаяқта? Ой, қайда? Қақта, Ильяс? Білмеймін өзім де, ё-моё. Көрмей тұрмын. Мен де көрген жоқпын мен. Мен көрді дейсің ба? Е, аптечка ше, көп па? Қоя беріңізші, біреу ақ өзім қолдандым. Менде 107 ақ жан бар. Енді не істеймін? О, блин. А, ана жерде тұр екен ғой. Бағанамды көрмей тұрмын. Қай жерде тұрғанын. Екі убитом енді. Міне, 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 Мигель. Ой, Мигель. Мигель деп. Ой, қаяқты. Өлдік. Йо. Тағы да 36 ақ жан қалды. Артында атып тұр екен ғой, ё-моё. Әйтпесе өлтіретін едім. Тағы да 12. Топ 15 алдық. Менде 2 убито, сенде 1 убито. Мен жаңағы ше, ана адамды өлтірдім ғой, ана тіріліп кетті ғой қайтадан. Иә? Тірілген жоқ ол. Тірілді, тірілді, менің көзіме солай көрінді. Ондай емес қой ол. Free Fire арасында қуып кетеді. Орынбасар. В группе уже ол. Вампир. Группа запаленная. Эй, группа запаленная ғой қазір. Қазір бит Патратовқа қояйын. Ойбай, етікке қойып жүріппін ғой. Бит Патратов. Готов ты бассай? Қоса қос қуып кеткенше. Бит Патратов. Бит Патратов онша қиын емес, бірақ. Қызылорда деген қаласында деп па. Сұрақ жауап түсіріңіздер десеңіздер түсіремін ғой. Короче, ойындардан или нелерден кәдімгідей камерамен түсірем. М500. М500 менде. Мә, менде ше дым үйлер сондай арасында көрмедім. Мен тәтеме олардың қаяқта тұрғанын көріп тұрмын. Кетіп бара жатқанын көрдім. Ей, қалай шығып кеттіңдер? Менікі енді шығып отыр. Сен алып жатыр ғой. Тәте, әлі менде дым жоқ. Деп па өтірік айтамын. Бәріне көрініп тұр ғой. Бір адам қырайын деп жатырмын. Бір адам қырдым мен уже. Қақитып қалды анау. Таппай қалдым жасыл адамды. Бір жасыл адам бар еді, соны таппай қалдым. Мына жақта жүр еді сол. А, Жасыл адам емес ол. Қап-қара адам бізде. Мына жақта жүрген қап-қара адам. Қайдасың, а? Мен маған бағана бір жасыл адам көрген едім, соны өлтіре алмай қалдым. Мына жерде бір адам тұр. Мына жерде бір адам тұр ғой. Қайда кетті, қайда? Ей, бақырмаш. Видео ғой. Мә, жатып тастапты. Тағы бір адам қалған. Тағы бір Сол адам. жасыл адам ғой. Мен өлтірейін деп жатқан соны. Қашып кеткен. Мына жақта тұр ғой. Мына жақта тұр ғой. Сол ғой мен өлтірейін деген. Мә, менің убитімді жасап тастаған жай. Өтірік күле бермеші, тәте. Я, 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 я. Фама салайын ба? Ай, 94 алайын ба? Аян. Аян 94 алайын. Иә. Мә, секретің бар ма? Жоқ. Онда жоқ па, не? Мм. Онда сен М4-іне барып шығамын. Қалай шығасың? Ай. Оның төбесіне шыға алмайсың ғой. Шыға алмаймын просто. Ана жеріне шығып тұрамын ғой. Тұра тұрып көрсетемін сендерге. Шыға алмайтын адамды көрсетемін сендерге. Шығамын. Сол жерде отырамын. О, мына жерде. Ана секретім тұр. Қане? Ана. Ана. Бас жасамайды. Көмектес. Молодец. Бағана адамды өлтіріп едім мен ше. Ильяс, өлтір давай, өлтір, өлтір. Ильяс, өлтір, өлтір. Ё-моё! Атып тұрмын ғой. Не алып алған? Білмеймін. Петух, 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 Петух емес, петух емес. Петух! Петух па не? Я! Қолындағы. Жоқ, ей. Я, маған көмектесе! Маған көмектес! Көмектессе маған. Ё-моё. Блин, кіре алмаймын. Кіре алмаймын мынаның ішіне. Секірейін десем. Түсіп кету керек. Йо, зонаның ішіндемін! Өлді. Өлдік. Баха деген. Не алсам болады енді? Фамас. Фамас алайық та. Фамас алма. Алайық. Скар? А, Скар алдым ғой. Фамас. Көрсең мен Скар алдым. Мен қазір дробашпен қырам. Бірақ дробашқа түскен жоқ. Мен ше қаяқта тұратынымды білемін ба? Мен ананың төбесінен кіріп кетсем бола ма десем. Йо! First blood. Черт болып жатсам кешіріңіздер. Өздері ғой алдына шығып атауды деп. Стака деген черт екен. Тәтемізге лайк басып қояйық. Атсай! Йо! Мынау тәтеміз деген крутой ғой. Хеттер өлтіріп тастаған ғой аттак. Өлді тәтеміз, өлді. Көмектес, көмек, көмек. Е, өлең айтпай ақ қойшы енді. Да өлең шығарып алған ғой, көмек деген. Ей, ишак, көмектессейші. Таза басың жасамайды екен десей. Біреуі ананың төбесінде. Қаяқтан білесің? Тіркел, айбос. Е, Татре, қойшы, қойшы, қойшы. Бұл Ильяс десей. Маған қара. Тіркел, лайк бас. Е, қойшы, мен айтайын да. Тіркел, лайк бас, коммент жаз. Бұл Ильяс. Бұл Ильяс. Сарбаздың өлеңін жаттап алғансың ғой. Лайк бас. Не берді мынау? Не лақтырып тастаған еш? Артына Дырыдай дай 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 дырыдай дай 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 қайдасың сайыным сен сені сен деп па өтірік айтамын ба? Дырыдай дай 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 дырыдай дай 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 қайдасың жаным өзгересің дырыдай дай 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 дырыдай дай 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 дырыдай дай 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 қайдасың жаным. First blood. Жарнама болып кетті. Гранатадан өлдік па, Ильяс? Йо! Боттан өліп қалдым! Боттан өліп қалдым! Бірақ адам қалды бізде. Бір убит болды. Ё-моё. Смерть. София бот. Былайынша София бот қой. Негізі, иә? 8000-ға сатылады ол. Наборымен қосылып 8000-ға сатылады ол. Шын деп па отырып кетемін. 8000-ға сатылмайды. 2000-ға да сатылмайды. Вообще сатылмайды дегенім. Атсай! Ишак, ишак. АВМ алып алғандай бас жасай ма? Поражение! Ой, я, я қойдым. Не аламын енді? АК алайын ба? АК алып тастаған соң, аха. 600 теңге. 94 аламын. Екі рет АН 94 аламын. Кашинаның төбесіне шығамын. Менде стена ғана бар. Мына басына шығып. Опа. Йо! Екі адам! Ешек, мал! Стака деген. Мынандайдан өлді ғой, йо! Максим болып, 8 мыңға сатылатын болып. Победа. Сен ба өлтірген соңғысын? Иә. Блин. Өліп қаласың. Я өле берем. Мен басын жасай берем. Мен басын жасамайды да өле беретіндей. Мына жерде ше. Я, кім мына үстіне қойып қойған? Саған қарай ма? Иә? Стена қойыпты. Сындырдым. Тағы алып алғансың ғой. АН 94 алып. Бірақ менде скин бар да, просто қолыма ұстатқым келмейді ше. Драйвер екеуін алып. Бәріміз мына жақта жабылып тұрды дейсің ғой. Мен мына жақта күтіп тұрамын. Әйтпесе мына жақтан адам келеді. Мені алуға керек, бірақ менде жоқ та. Ой, қалай қалай істеп жатырмын. Ильяс, Ильяс, көмек, көмек, көмек. Бері кел, Шайдам, көмек, көмек, көмек. бері кел. София көмек. София да АВМ-мен ақтаған болады екен. Айттым ғой бұл. Бірақ көмектеседі. А, ей, аптечка, аптечка, аптечка беш. Я, аптечка беші. Давай, мен кеттім онда. Мен кеттім онда, тәте. Мен де кетіп бара жатырмын. А, бәрің кетіп бара жатсыңдар. АН 94 аламын. Кім маған атса сол. Өледі. Қағымнан атты мені. Ильяс! Ильяс! Көмек! Көмектесе алмаймын. Double kill. Ильяс, шын айтам, бір-ақ рет көмектес болды. Молодец қой, София, молодец қош. Өлді. Өлді барлығы, өлді. Менікі өлді. Бір қара адаммен ғана қалды. Қара үстімен. Зонаның ішінде жүр. Ё-моё. Ұттық, ұттық. Ұттық победа. Біздің бір адамымыз өліп қалды. Зона ішінде тұра берсең болады. Аяуды победа. Кім қатты ойнаған? Мә, Х деген, Х бір бәле, бір бәле деген қатты ойнапты. Мен қатты ойнаған жоқпын. Ондай қатты емес десең, ондай қатты емес. Қатты ойнаған жоқпын. Вообще деп. Енді рейтинг ойнаймыз. Қаламын. Өлмейсің ей. Мен жүремін ғой қасыңда. Мен қасымда жүрмесем өліп қаламын. Өлтіріп берем. Қате өліп қалып отырсаң кешір. Мен кінәлі емеспін ғой. Бастайын ба? Я, платина 1 мың аты. Қате золото 2. Соны айту керек па десей. Айбу, мынауын басасың. Free Fire'ның осы жаман жері ғой. Реттік. Ей, отряд! Дуо. Осы несе отряд саған көмектесетін біреу болу керек қой. Саған көмектесетін біреу болу керек қой. Оф, мысықтың үстіне құлағансың ғой. Қазір осы менің алғашқы видеом. Келесіде түсіре алмаймын, өйткені ертең сабақ. Келесі жексенбілерде, сенбілерде түсіріп қалуым мүмкін. Субботада. Мхм. Сондайларда күлең демалыстарда ғана түсіремін мен. Соны біліп қойыңыздар. Әйтпесе мен видео түсіре алмаймын. Или кешке шығуым мүмкін бүгін. Бір бот жүр. Бірінші орындаймын. Еба, мынаны қараңдар, донатер ғой. Мынаны қараңыздар, мынау донатер еще. Мен вообще донат жасамағанмын. Кәдімгі өзім, Free Fire өзі не берді ғой? Кәдімгі магический куб берді. Сол сыйлыққа магический куб берген кезде мен соған топ игрок болдым. Сосын ID пару деген бір бәле болды да. Соған кірдім да Хаятоны түсіріп алдым, и Лаура. Мен енді бастап отқаным негізі ше. Сосын 10 жыл болдым да. Сосын маған мысық берді. Сосын соның левелін істеп алдым. Кім түсіреді? Ей, сен түсіресің не? Көрдіңіздер ма менің тақтайшамды, доскамды көрдіңіздер? Міне. Доскам бұрынды ғой, короче. Қаққа түсеміз? Үйде мысығымыз бар, Джонни деген. Джонни, Джонни, yes папа, үйден шығынды папа, дейді. Джонни ланы папа. Бағана осы жерде біз не отрядта ойнадық. Иә, көрдіңіздер ғой, қайтадан басынан бастап көрулеріңізге болады. Аха. Бірақ комментарий жаза алмайсыздар. Өйткені Комментарияны жоғалтып жіберіп біздің кесіріміз емес. Ол өйткені YouTube-тың кесірі. YouTube-тың кесірі ол. Е, мен айтқам қайталай бермеші. Оскар. О, жұмыртқа. Оскар. О, жұмыртқа. Оскар деп па? О, жұмыртқа. Ой, шай! Мынау мысықта бір аяғыма оратылып қалды. Ош! Ош. Мынау не? Ай, ой, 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 ой. Ильяс, өлесің біз. Не қылып? Сол. Мен де Ана МП жақта сен сияқты адам жүр ғой. Ош. Шайтан. Дәл мен дей ма? Е, дәл сенде жұмыртқа. Алсай жұмыртқаны. Не қылам? Сен сияқты адам. Блин, енді таңдап жатсың. Скар бар дейді ғой менде десейші. Алсам енді уақыт сылып кетіпті ғой. Ананы пысазды просто. Ё-моё! Сөйтсе үшеуміз де өліп қалдық дейсің ғой. Бұрын желетін жанас орташа. Өлмегенім жақсы өкініш. Біреу тұра берсе. Ош! Сыныпта. Ешек. Мынаны қара. Бот емес, бот емес. Бот қой. Бот емес. Бот таза. Бот емес. Таза бот, бірақ пандас бот емес. Мынаны қарашы, не істеп жүргенін қарашы мынаның. Бас жасамайды. Мынаны қараңыздаршы, мынаның бас жасамайды, читерство қою керек болған. Ай, атса неғып жүр мынау? Мынаны қосып. Атса я мынаны бас жасамайды. Басқа. Кәріс па сондай. Бәріміз өлдік мынау ойнап қалған. Біздің бірінші адамымыз да өліп қалды. Екінші адам мен ғой, екінші адам енді. Үш, төртінші адамымыз өліп қалды. Үшінші адамымыз ғана қалды. Не сен ба видео түсіріп? Мен ғой. Мен өліп қалдым. Төртінші адам ба. Кілең төртінші болып шыға беремін. Мен кейде төртіншімін, кейде екіншімін, кейде біріншімін, кейде Үшіншімін. Кейде үшінші болып қаламын. Кейде екінші, кейде үшінші, кейде төртінші. Бірінші болып көрмегенмін мен вообще. Лайк басыңдар осы не видеоға. 10 000, жоқ, ой, 5000 лайк жиналса, или 1000, или 5000 лайк жиналса, екеуінің біреуі, короче. Сол екеуінің біреуі жиналса, біз сұрақ жауап түсіреміз. Тәтеге сосын маған, ё-моё. Бас жасамайды екен. Тортке отырып алсай, давай. Аптечка көп сияқты. Мынау аптечка жеп жатқанда адамға көмектесуге болады. Соны біліп қойыңыздар, білмесеңіздер. Өздеріңіздің жандарыңыз аз болса, аптечка жеп жатасыздар, и анаған көмек керек болып жатса, соған көмектесіп жатасыздар. Достарыңызға. Иә. Мә, мынаған қара, 4 икс бар екен. 4 икс маған бере алмаймын. Дробашпен қазір мынау қырады. Адам дробашпен ғана қырылады. Кім точно өлді өстіп көздеп тұрғанда. Ана жыртып тастаған дейсің ғой. Осы адам рейтингімізді көтеріп береді жаңа. Бас жасамайды екен, күтіп тұрған олар. Ваш парник. СКС. Міне, мынау екен ғой жетті. Беске көтеріп берді мүмкін. Үшке азайтты. Бір жұмыртқа алғансың ғой бірақ. Бірақ мен жасылын таба алмаймын да. Қаяқтан табу керек екенін білесіңдер ма? Бірақ мен өзім осы ютубқа шыға ма, шықпай ма білмеймін. Қазір не ойнаймыз басқа? А, новыйда шыққан режим бар ғой. Соны ойнаймыз, иә? Тәте екеуміз соны соңында ойнаймыз деп келіскенбіз. Ал кеттік. Новыйдан шыққан режим қой. Смертельный клинок. Ал бастаймыз. Тұра тұр, адам шақыруға болады. Кетті. Элхан деген біреу бар менде. Менде. Басталды, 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 басталды. Бұл саған классический да емес, на рейтинг те емес. Смертельный клинок десей. Мен енді кіріп жатыр. Альмасы. Ё-моё! Победит уже. Кім бірінші? Мен үшіншімін. Менде МК. Мә, мынада да МК. Деп істемесең жан аз кетеді. Я, мынау маған секірейін деп жатыр, е. Е, құр бар, е. Өліп қалғансың ғой. Мә, уже 29 минут болды түсіріп жатқанына. Жап қойшы, дауысын жауып қойшы. Гроза еще. Гроза жан аз кетірді. Мен ғана қалды дейсің ғой. Йо, өліп қалдым. Какаяка дейді. Унитожын болған жер. Бәрі. О, механический. Механический М40. Аш көтере Қолындағы беріңіз. не? Механический М40. Мынау, мынау, мынау. Томас. Кенай. Бұл деген адамдардың атын білмейді, тағы автоматтың атын білмейді, тағы скиннің атын білмейді мынау. Ох, көрдіңіздер ма? 285 кетті. Осымен қырамын ғой мен. Жағып қойыңдар суретті. もう無理しないでください。 Мәселе. Сіздерге қорқынышты болмаса да түсіріп жатыр осыдан. Қорқыным, қобалжып тұрмын өзім де мынаны ютубқа салуға. Еще менде интернетте жоқ. Тәтемнен қосып та салып қоямын. Иә? Иә. Ә, жарық керек маған, жан керек. Жарық керек маған, тәте, жарық жақшы. Өзім бара алмаймын. Бір күштісі мынада 30 оқ болады да бітпейді вообще. Неше Түн оқтан болса барады? қызық болады. Айтпаңыз. Білесіздер ме? Түн болса қызық болады. Бұл деген вообще так қалай еді? Самурай. Самурай деген вообще нервный болып кетеді ғой, нервы. Кәсе сізден сіздерге айтпай ақ қояйын, қызық беріп қалар. Күшті болады. Келесі сұрақ жауап тәтемізден шығады. Оның Бағлан Еңлік деген несі бар. Аккаунты бар. Соған кіресіздер. Описанияға қалдырып кетемін соны. Ал менде конкурс жоқ. Вообще жоқ. Өзім де конкурсқа қатыса алмаймын. Ұтпаймын вообще мен конкурсқа. Қызық болады. Ё-моё! Аватса, аватса. Кет. Иватса! Аватса, ой, аватса деп қой, иватса. Ой, бу, өлдім. Айбай, өліп қалдым. Өлгенде. Мен фамас. Мен ананы қосып қана сүйіншікті. Маған сүйіншік керек. Қос. Қосайын деп жатырмын. Иватса. かすかな光も Айбай, өлтіріп тастады. Мен ғана қалдым дейсің. Иватсаның ішіне шықтым мен. Ана өзі қақты. Я ананың өзі қақты. Иватсан деп алып. Қош, құрылар ей. Жас тығылатын жер қалмайды. Ё-моё, ё-моё. Ей, Иватсан, жасашы. Күтіп тұрық деп па? Жыныма тиме. Үшке кел, үшке кел. Үш иксқа кел. Ей, жыныма тиме дедім мен саған. Ей, жыныма тиме Мой мастер дедім ашу. мен Ей, саған. ема, ема. Айбай, айбай, ей. Иватса, Иватса. Иватса, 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 Иватса. Қайттан жағып алғансың ғой. Қайтадан жағасың ғой. Әйтпесе тығатын жер алмай қалады ше. Мына боттың қасында жүргенсің ғой. Ей, мен емес, тек қана мен емес. Ботты өлтірсей десейші. Айтты. Мен өлтірмеңдер. Әйтсе быт-шытарын шығарып тастаймын. Е, мен көрсеңдер, вообще мені өлтірмеңдер. Классикада, бит патриотта. О, Иватсан. Аватсан дейді тәте. Тәте, Аватсан дейді оны. По задание. Орысша оқи алмаймын. Арасында ғана оқи аламын. Міне, үшінші орын. Бірінші мына жақтан шығады. Толып алғансың ғой. Иватсан жасайын деп жатыр. Ей. Ема, ема! Мынау деген. Еще құры бар. Емес. Барма ол жаққа, құры бар, ей. Көрдіңіздер ма, осындай қызықтар өтеді. Осындай режимді ойнасаңыздар, осы қызықтарды екінші рет Көресіздер өздеріңіз. Ай! Блин! Жо, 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 осыны істеме, істеме. Мен саған істеме дедім ғой, ей. Істеме дедім мен саған. Базар. 320 хп ма? Ей, ей, ей! Соңғысы! Соңғысы! Бөлді. Жағыңдар! Жағылды! Қайсы? Мынау! Молодецсің ғой. Анау да жағылады, анау да жағылады. Ё-моё, қашыңдар е! Мынау келатыр. Аш! Өлдім! Мынау қақа істеп жатқанын білмейді. Е, қорғандар, короче. Иватса! Иватса, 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 Аватса десе қайттым. иватса, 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 иватса. Бірге басай. Ей, мынаны шақ, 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 шақ. Қыз, иватсаның кезінде. Ильяс, шаға салшы. Молодец. Айналдырып жүргенсің ғой. Короче, мына өлді. Бір екі қол шамалы қалды ғой. Өлді. Өлді. Е, бүгін неге өлмейсің, ей? Өл, ей. Мой мастер, пожалуйста, прости меня, мое поражение. Ты хорошо послужил мне, Хаято, спасибо. Мен Хаято емеспін ғой. Прощай, мой храм, мой свет. ゆっくり休んで Отдыхай, я буду рядом всего. そばにいます Миссия выполнена. Победить самурая Наси? Самурая деп тұр менде. Шыға алмаймын тесіктен де. Мен мына жерге келіп тұрамын десем. О, Маған берген жоқ. маған берді. Мен бағана үшеуін ашып тастағанмын. Ойбай! Аяқтаймыз ба? Ай, жоқ. Енді. Не түсіреміз? Классический. Қой, аяқтайық та, уже менде неше минут болғанын білмеймін. Мә, 38 Сау минут болған. болыңыздар, достар. Ал біз видеомызды аяқтаймыз. Сіздермен бірге, сіздермен бірге болған Ильяс және Еңлік. Мен тәтемнің аккаунтын описанияға қалдырып кетемін. Давайте, чао.